Өзіміз ғой. Қайырлы кеш, эфирде өзіміз ғой. Ендеше кіретіндер кіріп, шығатындар шығып кетсін, өзіміз отырып, бағдарламамыз бастайық, әдеттегідей. Бүгін бізде қонақта енді монстр. Ойба? Импровизатор номер один. Қойыңызше. Чорный пояс. Чорному юмор. Я, по чорному юмор, чорный пояс. По чорному юмору. Енді легенданың өзіге отырып, бүгін бізге аргонияның тілімен айтсақ. Қайрат Әділгерей бүгін бізде қонақта. Қайреке, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Келгеніңізге рахмет. Желкем ұстақ. Битва трубы, битва. Битва трубы. Ничего, нормально, жақсы, шүкір. Сана, Сакен Сейфуллин ағам сұрап айтады, не дұрыс па? Найзен де әжім түспеу үшін бүйтіп бұрылады. Иә, бүйтіп бұрылады. Мұндерің қартамен бүйтім салдырақ кетті. Бүйтім бая Атырауда қартайып кеткен бала сияқты. Сол бала. Пусть говорят хабарға. Иә. Қазір 25-те шығар. А, жоқ, 30-дан асты уже. 30-дан асып кетті. Үйленді ғой еще. О, еще үйленді ме ол жігіт? Бұл Мәскеуге көріп қойды, ол жігітті. Жұрттар үйленіп жатыр, біз әлі жүрміз. Қалайсыз Қайреке, өзіңіз? Бәрі жақсы ма? Не істеп жатсыз қазір? Біз қазір енді Құдай бұйыртса, мынау енді елімізде керемет жаңалық болып жатыр ғой. Голливуд фильмдері бұйыртса. Күзден бастап. Керемет. Күзден болғанда үлгерсек, күзге дейін үлгеру керекпіз, бірақ келесі жыл 23 жылы уже әлемдік кинопрокаттар қазақ тілінде сөйлейді. Болды, нақты, точный информация. Анджелина Джолидің өзі Құда қаласа деп сөйлейді. Бред Питтің өзі. Бред Питтің өзі пісі біле деп басады. Қақса! Құрлай! Дәт! Өлі! Деп тұр жіберейін. Қатары деп байып па? Бірақ енді десетінде бір дүмпу болады. Дайындық қалай жүріп жатыр сонда? Дайындық болғанда енді бірінші қазір петиция қатты кетіп жатыр. Қазақ тілінде голливудтық кинолар сөйлесін, сөйлемесін деген петиция қол қойып жатыр. Қазірдің өзінде бір уже. Қолдау жақсы болып жатқан шығар. 180 мыңға дейін дауыс жинап жатырмыз. Бұл петиция әлі тоқтаған жоқ. Сосын бұл жерде министр культуры, министр образования связи үшеуі бірігіп үлкен бір азучка сайын деп жатыр. Азучка сайын деп жатыр. Қолдау білдірейін деп жатыр да, бұның өзі мемлекеттік деңгейдегі қазақ тілге деген жанашырлық жасасын Өзбекстан деп. Бұл енді қалай көрерменге жол тартады, енді қалай осуществляться етеді? Бұл енді біз бұл процесс бұрын соңды болмаған процесс қой енді. Иә. Біз барлығымыз бұл жерде чайникпіз, бірақ жүйелі түрде қазір сол реформалар қабылданып жатыр, жазылып жатыр. Біздер енді жаңа Қазақстан ғой. Иә, соған әкелесіз. Енді нормально уақытша деп ойлаймыз, бірақ бірінші кино енді ол қазақ тілінде ол шум болады, сенсация болады, өйткені ол біздің төл тілімізде голливудтық кино ойла прокатқа шығады. Қазақ тілінде. Счастье ғой. Аударма қалай жүреді Қайреке? Аударма бұл жерде уже редакторлар отырады, сосын современный редакторлар қосылды. Өйткені мысалы юморменен подавать ететін жерлерді мысалы біздер қатты әдеби қылып салып жіберсек, ол өтпей қалады да. Мысалы қойсайшы олай болмайды ғой деудің орнына қумаш дей салсаң, ол халыққа өтімдірек. Яғни бітті қосылу керек. Ол жерде енді әлі айғай шу спорны болайын деп тұр. Қазақ қоғамында ол тілдігі бірдеңе деген сияқты. Андай болып кетпей ма? Әгәрәки. Әгәрәки. Егерде сен дегендер. Жарар. Человек паук. Человек паук. Сайтан алғыр. Сайтан алғыр. Қатқыр деген болмайды ғой бұл жерде. Бірақ енді бізге ол практика жүзінде бәрі орын-орнына келеді, уайымдамаңдар. Негізі бұның астында өте үлкен жұмыс бар, иә? Ойбай, ол жерде деген кәдімгідей мемлекеттік деңгейдегі шаруа атқарылайын деп жатыр ғой. Ойнап жүрген жоқпыз, ойнап жүрген қарақтарым. Жақсы ал, давай жігіт. Уақыт жоқ, иә, уақыт жоқ. Екінші жаңалығым 24 наурыздан бастап еліміздің барлық кинотеатрында. Хотя бы кино деген менің ең... Хотя бы кинода. Ең алғашқы сериалым. Құтты басын. Ең алғашқы ұлттық қазақтың порносы десем, оне? Жалпы саяси комедия деп жатады. Қазір халық көріп жатыр, ұл жетінші аптадан асты. Бұл бірінші қалай салады, өзіңіздің киноңыз. Иә, бұл енді Қанатпен екеуміздің киномыз деп айтсақ болады. Бірақ бұл жерде... Қанат Әлжаппар. Иә, Қанат Әлжаппар. Бұл біздің бұл жерде үлкен бізге көмек берген, біздің қолдау білдірген Қамал деген досымыз бар. Қамал болғанмен продюсер, исполнительный ол Нұрсұлтан Садманов, бүткіл еліміздің номер один операторы Асылхан Мелдешев, бүкіл қазір кассовый киноларының операторы, Тимур Дулатов, біздің қазір Бетқұстар Азамат Дулатовтың
главный оператордың туған інісі, ағасы ма или інісі ма? Туысқан. Иә, туысқан. Ең алғашқы өзінің дебюті режиссер ретінде. Яғни ең бұл жерде басымызды иетін бүткіл команда бұл жерде сценаристер ол Самат Сыржанов, Бұхар, Асхат. Бұхар Марат және де Асхат Төреханов. Осы үш жігіт осы сценарийді жазып, келтіріп, реттеп, одан кейін көбісінің айтып жатқаны подбор актеров это просто тандем. Просто шикарно. Кастинг. Кастинг. Бұл жерде кастинг директор Қасымжал Дастанға просто отдельный шапалақ құрмет көрсетті. Өйткені Қасымжал Дастан қаншама киноларда актерларды таңдау жағынан промық болмаған ол кісіде. Өзіңіз бір кайфовать еттіңіз. Өзіміз негізі бар ғой. Бірінші предпоказды вообще түсінбей қалдым. Соңында бәрі шапалақ ұрғанда көзімнен жас етіп бұрқ етті, напряжение шығып кетті. Одан кейін екінші рет өзім Астанаға барып қарадым чатын бар ғой. А, уже көрермен ретінде. Өз басым, иә, көрермендермен, уже реакциялармен, кәдімгідей демалып шықтым. Үшіншісін көрген кезде уже кәдімгідей жайлап қатездей бастадым. Төртісі ұнамады. Ұнамады. Бесіншісінде вообще лажа. Жетісінде жігіттер ана киноны алып тастады. Өзіңе де өзің алып түсетін болса. Ұнамады. Мынау вообще ойнап жатқан главный бала. Алла жазасын берсін десең. То сөйтіп қарап кетсең. Қазір енді жақында афиша көріп қалдым. Әзіл әлемі театрында. Қалай барасыз ба өзі? Біздер концертте боласыз ба? Неге болмаймыз? Ойбай, біздер деген бәріміз ана пандемия кезінде шыға алмай қалдық. Іш толып тұр ма? Гастрольға шыға алмай қалдық. Осы мартта шығайық деп едік. Жаңа январьский событияға байланысты халық қазір еңсесі жоқ қой. Не істейміз деп шықпай қойып едік. Мә, басқа әртістер қарамай ұрып жүрді ғой. Бірақ осы бірінші, осы 28 сәуірден бастап, 26 мамырға дейін бір ай бойы бізде гастроль сапар Қазақстан бойынша. 22-сі Алматы қаласында қоямыз майдың, 24-і ма, 25-і ма Астанада қоямыз. Сөйтіп біз жыл жарым бойы гастрольға шықпай көрермендермен қауышайық деп отырмыз. Бүткіл көрермендер уже біз афиша шығарып едік. Ойбай, біздің қалаға қашан келесіздер, бізге қашан келесіздер. Қайда кеме осы енді осы сфера әңгіме арасында естіп боласың, Атырау қаласында 6 сеанс, 10 сеанс, 8 сеанс. Рекордный сеанс 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 19 пандемияға дейін 8 жыл қатарынан Атырауда 4 күннен, 4 күннен, 1 күнде 4, 3 сеанстан 16-12 концерт берген. Ё-моё! 12-де. Жыл сайын, стабильно. Ең патологы осы 12 концерт, 16 концерт. Жоғарғы истощение болмын? Истощение болады, шаршайсың. Июнь-июльдерде ма, Тұрсынбек Америка Құрама Штаттарында өзінің концертін береді. Ап, бәрекелді. Бірақ ол жерде бүткіл біздің театр бармайды. Бір-екі сараң адам барып қалуы. Сіз барып тұрсыз ау. Енді мен барып тұрған шығармын. 10 жылдық виза уже дайын ғой. Бізде енді қазір кішігірім фотолар бар. Давай, давай. Сол фотолардың тарихын айтып берсеңіз. Ё-моё. Мынау мынау Тәмиля шабытқа барған кезіміз Астанаға. Анау сіз ба сонда? Иә, мынау Бақберген Тәмиля менің старыстым, бізбен бірге оқыған, режиссерді оқыған. Тәмиля деген әлімге дейін араласамыз, құраласамыз. Но мен жас кезім. Деді дым жоқ. Ақылбек Жеменидің істі. Баяғыда поездбен кетіп баратқанда Атырауға. Біреу мен фотоға түсетті ме? Түсінбей қалдым ба? Мен Қантылап айды көріп қалдым екен. Қазір шығып жатқан кезде. Рахмет, ертең айтамыз ғой Ақылбек Жеменидің фотоға түскен кезде. Да, қазір тұр бермей. Арасында айға қарап түсірем сені есіме деп қойсаң. Өзі қызыл өрікте жоқ. Өзі қызыл өрік жоқ. Ол өзі кәдімгі. Так, келесі. Келесі фотоны көрейік онда. Ойбай, мынау вокзалда. Мынау менің 2000 жыл студент кезім аяғым бүтін мына жерде. Бұл жерде. Қалай аяғы? Осы кезде бірдеңе жоқ па? Мынау менің 16 жасым. 16 жастасыз ба? Иә, 16 жасым. Атырау қаласы. Қай жерге кетіп бара жатсыз? Мынау вокзал. Екінші вокзал. Зат күтіп алып жатырмын Атыраудан. Маған зат салып жіберді. Сонда салып жіберген затты айтайын ба? 2 сникерс, 3 нәски, 4 чупа-чупс. Картошка. Екі картошка. Тауы бар ғой сонда Алматыда сникерс пен нәски жоқ деп ойлаймын. Бірақ ол посылка деген ё-моё кәдімгі. Көп күткен посылка ғой. Ауылдың иісі шығатын посылка ғой. Мынау сол кезде 16 жасымда мен бұл жерде қызбын әлі бұл жерде. Бізде Марат деген сымыраймен кездескен жоқпын деп құлақ баса Марат еске алып. Мына жерде бірінші көрсетем. Ал келесі. Үстіңіздегі дубленканы өлтіріп жіберсіз. Ой, дубленка, бұл қымбат дубленка. 5000 теңге еді. Ол кезде 5000 теңге. Көрініп тұр. Маханның бар
ақшасына салып берген ғой. Так, мынау. Так, мынау. Біздің уже оқу бітіріп атқан кезіміз, 4-ші курс. Мынау уже іші. Мына аяқтан алдыңдар сен. Ажолдың кезі ғой мынау. Білмей, біз де білмейміз оны қандай болғанын. Мынау біздің уже 2004 жылы біздің бітіріп атқан кезіміз. Театральныйда. Жо, мына жерде уже рең басыңыз уже келе жатыр қазір. Жүде уже рең басы. Мына жерде енді тура Ақылбек Жеменей екесі. Иә, таза, таза. Таза. Мына жерде уже аяғым ақсақ. Максимен суретке түсе беріпсіз да? Бұл Тәмила Бақбергенова деген біз екеуміз бір-бірімізді қатты жақсы көреміз. Маған қатты жанашыр болған қыз өзі Алматының қызы. Жамбулада тұратын, бір көмтіде Сәуле деген мамасы бар. Риэлтор болып жасайды өзін, бай қатын. Неше түрлі жігіттер бар. Ұзату тойында болдық барлығымыз. Жалпы бүкіл біздер енді бәріміз жан жақтан келгеннен кейін Тәмилаға сенеміз да, Тәмила местный ғой енді. Тамақ әкеп береді, ақша әкеп береді, сондай біздің мамаш сияқты болатын. Осы кісіден бе бәрі? Осы кісі. Тісті дұрыс қатынасы болды, арамызда дым болған жоқ десең. Өзің өзің қалпаса. Міне, ойбай. Бізде енді сіздің студенттік кезіңізден, по-моему, видеолар бар сияқты. Видео бар ма? Анаң қара. Осынан қайтып отыр. Кішкентай жазыңдар. Ема, ну біздің. Қалыңыз қалай? Жақсы. Бәрі-бәрі. Страшный екен, былай тұрған. Қиын екен. Дін алып тұрған жоқсың ба? Бүгін ғана көзім жетті, лоқа келдім десе. Іште етпейді, қазір бақа жазады да точка қояды. Не деген фигура десеңші. Жайлап. Жайлап түсіңдерші. Ауырады ғой. Жәмила, Гүлнар, Сәуле, Әдемі. Гүлжан. Қайрат жазған жоқ па ағай? Қойбазар, Дәурен. Е, абай жазсаңдаршы. Мен сен жазсам. Әкел мен қояйын. Мына бақытжан жазған. Давай. Дәурен, не отыр мына жерде? Не отыр? Выпускной ма? 2004 жылы біздің выпусктар мына шампанның ішіне хат салып, ертең 20 жылда ашамыз деп тастап кеткенбіз. Аштыңыздар ма? 20 жылда кездескен жоқпыз. Біз 2004-те бітірдік, 2024-те кездесеміз. Алда. Алда. Точно Тәмиладан алғансыңдар ғой. Тәмилада полный материал. Сондай болып тұр. Тәмилада. Сол кісіде ме бәрі? Сол кісіде бәрі. Көзіңізде кішкене андай бір жасаурап кетті. Жасаураған жоқ енді, бірақ ішкі сезім. Дүгелі. Басына шампандар қойып кетсе. Енді жастық шақ қой, действительно. Ё-май, бұл жерде білмейміз ғой, кім қаяққа кетті. Не болар? Не тағдыр күтіп тұр. Біз бір сорлы курс болдық. Сендерге диплом болмайды, справка ғана жазып береміз. Оқыта деген. Непригодныйсыңдар. Бізді марқұм профессор, халық әртісі Маман Байсеркенов алды. Ол кісі бізді тастап кетті де, бұлар бездарный деп. Ханабаева Рабиға Қанбай қыз алды. Одан кейін Исбек Әбілмәжінов қазір номер 1 актер, көп деген киноларда ойнайды. Дәу жан, қасқа бас. А, сол кісі. Иә, Исбек Әбілмәжінов біздің мастер. Одан кейін Оразхан Кенебаев алды да. В общем, 4 ұстаз жыл сайын бір-бірден. Әйтеуір мавит бір-біріне сырып. Деп, осы 2 ұстаз біз соңымызда доказать етіп, бұл курсы мықты курс деп қолымызға диплом берді ғой, зорға деген. Неге соншалық сенбедің басын? Білмеймін, бір сорлы группа болдық қой. Бірдеңе қояды, үйлеспей қалады, анаған үлгермейміз, мынаған не ответсізді болдық. Осыны спектакль қояды, 4-3 курста бүткіл қыздардың бәрі байға тие бастайды ғой, 4 курста шыдай алмай уже бәрі аяғы ауыр. Ана қыз қайда, хотя бы сонымен өтейік десе, ол сохранениеде жатыр дейді. Ту атаңа, ондан ләззатпен өте берейікші, ләззат қайда, ол да сохранениеде жатыр десе. Оразхан ағайымыз айтатын ғой, бұлар бола ауыр болып бояу сіңгеннен кейін сохраняться етеді қызым. Сөйтіп до того бедектомный спектакль ойнап жатырмыз. Шақалақ 35 күндік баланы, Жәмиланың баласын қыздар ана дауыс шығып кетпесін деп тербетіп тұншықтырып ана баланы. Сол баланы өлтіріп алдық қой. Ал сол бала Сәкен деген Жәмиланың баласы, Азамат деген жолдасы бар. 15-те ма сол бала? 16-да айтпақшы. 2004-те бітірген бала ғой. Қызық-қызық видеолар ғой, мына жастық шақ. Хотя бы кинода фильмі барыңыздар. Иә, міндет түрде барыңыздар. Бізде барайық. Жоқ, бізде кино түсіретін темалар, кішік заттар өте көп қой. Шоқан Уәлихан, Дина Нұрпейісов туралы. Құрманғазы, біз күйші деп білеміз, на самом деле гоп-стопник болған. Робин Гуд болған. Байлардан тартып алып, кедейлерге таратып отқан. Сәлеш. Ол кәдімгі чупа-чорному жүрген. Ана просто хоббим. Ол хоббим. Мінез ол. Мысалы, Махамбет туралы түсіріпті, Исатай туралы. Мына Райымбек бабамыз, әулие. Кинжалын қадаған, су жерден су шыққан. Өзінде тірісінде айтып кеткен, менің жататын жерім адам көп жүретін жер болады дейді. Мен Ташкентскийдің бойында, иә. Ты что, осы туралы сен кино түсіретін болсаң, түбі әлем осы жерден жаратылыс басталады. Гректерден емес.
қатты планк беріп. Неге сразу шығасың? То, мынаны айтуға болады ғой, біздің президентіміз қазір Қасым Жомарт Тоқаев президентіміз. Оның Пангемонның зампредседателі болған ғой, сонда әлемнің зампреді ғой. Иә. Планетаның премьер-министрі болды. Бітті ғой біз уже. Бітер. Марс наш, Илон Маск наш. Вообще, жерден штат ашып, жұмысқа кіргізіп қойып, қазақ қатын алып, мойнын ашты. Тек қайын жұрттарды Марсқа жіберді. Сөзден 10 соток жер алып, ой, әңгімді өлтіреміз. Заживем, ребята. Бәрекелді, өзіміз қойды, өзіміздің братан Қайрат Әділгерей. Ал бізде жарнама. Рахмет, Қайреке, рахмет келгеніңізге. Қайырлы кеш, эфирде өзіміздің жаңалықтар. Студияда Рауан Рамазан. Және мен Анара Батырхан. Бірден басты жаңалықтарға көшейік. Алматы дүкендерінің бірінде жартылай жалаңаш күйінде жүрген жігіт ұсталды. Ол қоғамдық жерде тәртіпті бұзып, беліне дейін шешініп буратино ішуге шақырған. Алайда оның ішкізгісі келіп жүрген лимонад екеніне күмән туып отыр. Алматы әуежайында тір жалаңаш жүрген ер адам жұртты шошытты. Әлеуметтік желі оқырмандарының ойы екіге бөлінді. Біреулері бұл Скат әуе компаниясының клиенті болуы мүмкін. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл жігіт багажсыз кетіп бара жатыр десе, ал біреулері бұл Air Астана әуе компаниясының клиенті соңғы ақшасына билет алып жалаңаш қалып қойған деген болжамға келді. Режиссер Айсултан Сейітовтың айтуынша, 2019 жылы оған Арыстанбек Мұхамедиұлы 10 миллион доллармен үкімет башылығынан бір орын уәде еткен. Произошла встреча с Арыстан, с министром культуры. Арыстан Мұхамедиұлы. Вот. Который нам на эту встречу очень странно был, предложил 10 миллионов долларов. Чего еще раз? 10 миллионов долларов. Он сказал: Айсултан, любой проект поддержим до 10 миллионов долларов, и я дам твоему другу место где-то там в правительстве. Айсултан Арыстанбек Мұхамедиұлының ұсынысынан бас тартыпты. Әрине, өйткені біздің елді Арыстан емес, жолбарыс басқарады. Ұлытау ауданының тұрғыны 72 жаста Сәрсенбай Оспанұлы 17 облысты жаяу жүріп өтпек. Марафоншы күніне 40 шақырым жүруді жоспарлап отыр. Қарияның Ұлытаудан кеткісі келгені соншалық 7 жыл дайындалыпты. Иә, ақсақалдың айтуы бойынша Ұлытау облысының жолдары өте нашар болғандықтан, ол жақтан тек жаяу қатынауға болады. Мейрамбек Беспаев әйгілі Майк Тайсонмен телефон арқылы сөйлесті. Мейрамбектің айтуынша, Майк Тайсон жаны таза жігіт екен. Аман бол. Полиция порт is very bad connect. Қап на сектің ұстана тұрғаны. Қысқа ғана видео қоңырау арқылы Мейрамбек оны қалай сезіп қойғаны белгісіз. Бірақ ол кісі жүрекпен сезеді ғой. Оның үстіне Майк Тайсон мен Мейрамбектің ортақ хоббилары да бар екен. Достығы боймен немесе дуэтпен жалғаса ма, алдағы уақытта көре жатармыз. Әрі қарай жалғастырамыз. Forbes тізіміне енген қазақстандық миллиардерлердің есімдері жария болды. Араларында тағы да бойдақ ешкім жоқ. Келесі жаңалық. Әнші Беркут көше музыкантымен қосылып ән айтты. Соған қарағанда әншінің суперагенті фильмі касса жинай алмай жатқан шығар деп шуласты желі қолданушылары. Разрушается бес, один десяток солдат, полетит-ка на нем, а когда на горе, возвращайся назад, гулять по воде, гулять по воде, гулять по воде со мной. Ал біздің ойымызша Бүркіт бар ақшасын кішкентай балаларға таратып тастап, қазір өзі қиналып жүрген сияқты. Болмасаң да ұқсап па. Крис Рок тұрған Уилл Смиттен кейін актер Жан Байжанбаев тікелей эфирде журналисті шапалақпен тартып жіберді. Бірақ Жанға ешкім Оскар берген жоқ. Байжанбаевқа желі қолданушылар да сенбеді. Өйткені ол журналисті ұрғанның өзін дұрыс ойната алмаған. Дарья, вы бы хотели получить?
А куда Жан пошел? Я думаю, он сейчас чуть-чуть остынет, а мы с тобой снова... Ну, он, наверное, за Оскаром пошел, а мы тогда к следующим новостям. Ух ты! Ух ты! Кажется, Жан Байжамбаев только что выбил из меня все новости. Ух ты! Жан, водички, может быть? Да, человек не помешает. Біздің редакцияға келіп түскен ақпараттар легі осындай. Өзіміздің жаңалықтармен бөліскен мен Анара Батырхан. Және мен Рауан Рамазан. Келесі кездескенше күн жақсы.